қараңызшы біз қазір ғылым мен технологияға тәуелді қоғамда өмір сүріп жатырмыз тіпті сіздің осы көріп отқан ютубыңыз қолданып отқан компьютер ия телефоныңыз бәрі технология бәрі ғылымның өнімі уақыт өткен сайын өзгерістің жылдамдығы артқан сайын біз ғылым мен технологияға тәуелді бола береміз бұдан арылатын жол жоқ сөйте тұра біз сол ғылым мен технологияны қаншалықты түсінеміз қаншалықты сол өзіміз қолданып жатқан құралдардың жабдықтардың ең болмаса бір қызметін ашып түсіндіріп бере аламыз мысалы қолымыздағы телефонның қалай жұмыс істейтіндігін айта аламыз ба өкінішке қарай жоқ шынымен біз оның атын білеміз бірақ затын білмейміз және осындай бір ғылымның жемісінде өмір сүріп ата біз ол ғылымның қалай жұмыс істейтінін білмеуіміз немесе оны басқара алмауымыз мен үшін өкінішті осындай бір идеялармен осындай бір мотивпен біз ғылымды күнделікті өмірімізге енгізу арқылы өмір сапасын арттыру мақсатында осындай бір жоба бастадық сонымен ғылым дегеніміз не және ол біздің қарапайым тұрмысымызда күнделікті өмірімізде қалай пайдалы бола алады ең алдымен ғылымға анықтама берейік маған этимологиялық анықтама берген ұнайды яғни ол сөздің түбіріне үңілу ғылым бізге араб тілінен енген ілім деген мағына тану үйрену деген ақпарат береді орыс тіліндегі сөзді алатын болсақ наука ежелгі орыс тіліндегі ук деген сөз түбірі екен ол да учение үйрену обучение деген мағынаны береді ағылшын тілінде алайық сайenсe ол ежелгі латын тіліндегі шире немесе скире деген сөзден шығады ол да үйрену тану деген мағынаны береді түйіндеп келген кезде ғылым дегеніміз сондағы тану нені тану бірінші кезекте қоршаған ортаны айналамызда болып жатқан құбылыстарды мүмкін қандай да бір табиғи құпияларды бірақ ең қиыны ол өз өзімізді тану өзіміздің бойымызда болып жатқан өзгерістер мен құбылыстарды тану өкінішке қарай біз айналамызды танысақ та неше түрлі ғылыми ақпараттарға таныссақ та тіпті білмеймін ғарышпен танысып марсты отарлауға ұмтылып жатсақ та біз өзімізді тануға келген кезде тежеліп қаламыз неге өйткені бізде құштарлық жоқ құштарлық деген қарапайым қазақтың сөзінің өзі бізге қазір таныс емес кейде қазақ қазақша түсіну үшін біз орысша айтуымыз керек боладын бұл любопытство емес бұл любознательность яғни мен бірдеңкеге тануға деген махаббатым ғой соған деген сол іске деген махаббатымның болуы біз бұл құштарлық сол өзімізді тануға деген құштарлықтың жоқтығынан ба бұл жалпы құштарлық деген сөздің өзінің мағынасын ұмытып қалғанбыз ғой бұл арна бұл жоба сол бір құштарлықты сіздерге танытуға қайта еске салуға себепші болады деп сенемін құштарлық бізде аз болса өзімізді тануға деген немесе ол құштарлық ө, жоқ болса қалай қалпына келтіреміз қалай оны тірілтеміз үш әрекет ең біріншісі ол бақылау яғни айналамызда болып жатқан құбылыстарды бақылау табиғи құбылыстар болсын күнде жұмысқа барған кезінде адамдар айналаңыздағы көліктегілер не істеп жатыр сіз өзіңіз не істеп жатырсыз сол адамдарға қарап жатқан кезде жұмыста өз өзіңізге бақылап көріңіз не істеп жатырсыз үйге келің үйде тұрмыста бала шағаңыз жалпы адамдардың сыртынан бақылау бұл ойланудың ең жоғарғы формасының бірі да яғни бақылау деген қабілетті дамыту арқылы біз не істейміз айналамыздағы құбылыспен танысамыз ғылым ол жаттанды ақпараттар мен білімнің жиынтығы емес ол ойлану әдісі дейді карл саган ал бақылау ойланудың ең жоғарғы әдісі біз бақылауды үйренетін болсақ онда біздің құштарлығымыз бірден оянады біз айналаны көрген кезде біз де еріксіз соған деген құштарлық ояна бастайды мынандай бір мысал айтып берейін кезінде бір ескі италиялық фильм көрдім сол жерде кішкентай бала ересек адамнан өзін сол ауылдан алып кетуін сұрайды өтінемін мен алып кетші мен ауылды әбден білемін бес саусағымдай білемн мен бұл жерде бәрін жаттап алдым мен жаңа жерге барғым келеді мен жаңа дүниені көргім келеді деген кезінде ересек адам оның көзін жабады көзін жауып айналасындағы құбылыстар жайлы сұрай бастайды оң жағымыздағы үйдің түсі қандай сол жағымыздағы үйдің түсі қандай оның кірпіштерінің түсі қандай пішіні қандай терезелері жақтаулары қандай неше түрлі сұрақтар қойып баланың көзін ашып келіп қалған кезде бала сол ескі ауылына жаңа көзқараспен қарайды яғни бақылау өзгереді Эмерсонның тағы мынандай сөзі бар бізге жаңалықты көру үшін жаңа орынға бару керек жаңа затты көру керек емес бізге жаңа көз керек дейді яғни бізге бақылауды үйрену керек елестетіңізші біз қаншаымыз сол бір осындай күзбен жабық көзбен жабық өмір сүріп жатырмыз яғни айналамызда тек тұрмысты көреміз тек тіршілікті көреміз бірақ болып жатқан қаншама ғаламат құбылыстарды байқамаймыз екінші әрекет құштарлықты дамытатын ол сұрақ қоя алу яғни қандай да бір процесс туындаған кезде оған сұрақ қою қызығу неге бұл былай неге бұл былай істейді естеріңізде ма кішкентай кезімізде біз бәріміз сұрақ қойғанбыз неге аспанда ай тұр неге ол құламайды деген сияқты сұрақты бәріміз қойғанбыз бірақ өсе келе біздің өмірімізде жауаптар көбейіп кетеді қазірдің өзінде әлеуметтік желіні ашып қалсаңыз кітапты ашып қалсаңыз барлық жерде жауаптар содан екен біз қазір жауапқа тәуелдіміз жауап іздегіміз келіп тұрады иә жауап стресс бермейді стрессті басады бірақ жауап сізді тоқтатады жауап сізді тойдырады ал сұрақ стресс болса да ол сізді алдыға жылжытады ол сізге әрекет етуге құштарлық береді энергия береді бензин береді біз сұрақ қоюдан қашамыз сұрақ қоя алмаймыз содан да мынандай бір ақпаратпен бөліскім келеді дұрыс қойылған сұрақ ол жарты ғылым дейді немесе ғалым дегеніміз кім деген кезде ол жауап беретін адам емес ол дұрыс сұрақ қоятын адам дейді қараңызшы ал біз қашан өзімізге соңғы сұрақ қойдық қашан өз өзімізден есеп алдық кішкентай кезіміздегі армандарым не еді қазір мен неден қорқамын сол армандарымды қаншалықты қазір жүзеге асырып жатырмын қазіргі өміріммен қазіргі күйіммен қаншалықты қанағаттанамын бұл сияқты сұрақтарды қоятын болсақ сан мың мүн... жауаптар алуымыз мүмкін мүмкін жауаптар емес тағы бір сұрақтар алуымыз мүмкін жалпы сұрақ қоюдың маңыздылығы тұрғында бір кішігірім анекдот айтып берейін бір кісі саябақта қыдырып келе жатып алдынан бір орындықта адам мен иттің отырғанын көреді сөйтіп қасынан өтуге қорқып итіңіз қаппай ма деп сұрайды сол кезде ол кісі жоқ итім қаппайды деп жауап береді ана кісі өтп бара жатқан кезде ит қауып алады анау кәдімгі ренжіп өз уәжін айтады сіз итіңіз қаппаймн деп айттыңызғйнеге мынау мені қауып алды деген кезде а бұл менің итім емес деп жауап береді көрдіңіз ба дұрыс сұрақ қою біздің өмір сапамызға тікелей әсер ететін факторлардың бірі және одан бөлек біздің құштарлығымызды арттыратын фактор үшінші әрекетіміз ол тәжірибе жасау яғни кез келген жаңа бір дүниемен танысқан кезде оны тәрк етіп итере салмай оны алып бойымызға алып сіңіріп көру тәжірибемізде тексеру арқылы оның жұмыс істейтінін иә жұмыс істемейтінін анықтау кезінде астанада гордон нюфолд деген психологпен кездескен кезде ғалым ол кісі маған да бір жаңа концепцияны түсіндірді мен оны қатты мойындағым келмеді сол кезде ол маған мынандай дүниені ескендер сенде таңдау бар сен оны қазір осы жерде өміріңде тәжірибеге салып көріп өзің бір шешімге тоқтамға келесің пікірге немесе ештеңе істемей бұрынғыдай өмір сүре бересің қай жағдайда сенің өмірің өзгеріске ұшырауы мүмкін мен бірден түсіндім де тәжірибеге істеп көрдім және өмір сапасы кәдімгідей артты сондай тәжірибе жасап көру я көрмеу деген таңдау бізде күнделікті алдымыздан туып тұрады құштарлық өзімізді тануға деген құштарлық ең басты құштарлықтардың бірі деп санаймын ал ол құштарлықты дамыту үшін қалыптастыру үшін біз тұрақты түрде іс әрекет істеуіміз керек ең біріншісі ол бақылау айналамызда болып жатқан құбылыстарды өзімізді өзіміздің бойымыздағы өзгерістерді бақылау асықпау екіншісі сол құбылыстарды бақылау барысында өзімізге сұрақ қою сұрақ қоюдан қорықпаңыз оның жауабы болмаса да қорықпаңыз сұрақ бізге жауап табу үшін емес сұрақ бізге ойлану үшін керек және үшіншісі қандай да бір дүниемен танысқан кезде тәжірибе жасап бойымызға сіңдіріп көру сонда мүмкін ғылым біздің күнделікті тіршілігімізге еніп өмір сапамыз артады деген үміттемін эпизодты әбу насыр әл фарабидің сөзімен аяқтағым келеді ғылым адам санасына болмысы бөлек ерекше ұтқыр ұғымдарды орнықтыру арқылы ғана терең ұялайды ұтқыр ұғымдарды санамызға ұялата жүрейік